Сан-Паулу қаласындағы кәмелетке толмағандарға арналған түрмеден 54 жасар жасөспірім ізін суытты. Кешікпей полиция олардың 22-сін ұстады. Қамаудағылар түзету мекемесіндегі матрастарды өртеп, бүлік кезінде қашып шыққан. Олар колонияның бастығымен қоса 29 қызметкерін кепілге алған. Полиция оларды босатты. Кепілде болғандардың көбі түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілген. Қазір қашып кеткендер іздестіріліп жатыр. Ал бұдан бірер күн бұрын осы қаладағы жасөспірімдер отырған тағы бір түрмеде бүлік басталды. Бірақ одан ешкім қашқан жоқ. Осы екі оқиғаның бір-біріне қатысы бар жоқтығы тексеріліп жатыр.